Зорлық-зомбылықсыз оңтүстік бала құқығын қорғауға бағытталған акцияны шардаралықтарда қолдады. Білікті ұстаздар бала тәрбиесі баршаға ортақ тақырымдағы семинарда бас қосып, ауқымды мәселе көтерді. Тілшіміз Сенбек Құттыбайұлы тарқатып айтады. Ұлт болашағы үшін ұйымдастырылған жиынға аудан ардагерлері мен зиялы қауым өкілдері, ел белсенділері түгел қатысты. Қоғамдық зорлық-зомбылықтан арашалап қалу мақсатында келелі ой қозғады. Қоғам дертіне айналған келеңсіз құбылысты жою жолдары қарастырылды. Келешекте осы мәселеге барша болып кірісу жөнінде келісім қабылдады. Себебі бала тәрбиесі, жастар, бала біздің келешегіміз, оны тәрбиелеуде бәріміз жұмылып кірісуіміз керек. Сонда ғана біздің келешегіміз жарқын болады. Бала тәрбиесі барша ортақ. Жиында ауыл билері мен әжелер немерелерінің болашағына алаңдайтынын білдірді. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері жасөспірімдер арасында қылмыстық әрекеттердің көбейіп бара жатқанын жасырмады. Оған бүкіл қоғам болып тосқауыл қою керектігін айтты. Ата-анасынан басқа туысқандарының, ата-әжесінің немесе тағы басқа туыстарының қолында тұратын біздің аудан бөлімінде 270 оқушы бар. Бүгінгі күннің мына тәрбиесі осы жаңағы ата-анасынан жырақта жүретін балалардың тәрбиесіне өзге ата-анасымен бірге жүретін баладан да аса көп қажеттілікті талап етеді деп ойлаймын. Осы күні ауданның абай алаңында мектеп оқушылары мен балабақша бүлдіршіндері зорлық-зомбылықсыз балалық шағатта ауқымды шара өткізді. Өнерлі оқушылар өз бұйымдарын көрсетіп көрме қойды. Алаңда акция ұраны мен асфальтқа сурет салды. Шымыр балалар арқан тартып асық ойнады. Шахмат ойынынан өткен сайыста да шеберлік танытты. Шардара ауданы, Сенбек Құттыбайұлы, Нұржан Сейдазым, Нұржігіт Барпиев, оңтүстік ақпарат.